Сәлем, достар! Пиндуодуо сайтынан заказ беру қайтадан басталды, яғни Жаңа Пост каргосы арқылы сіздер заказ бере аласыздар. Ол үшін «Менің» деген беттегі мына батырманы басып кіреміз. Осы жерден қытайша адрес тіркейтін боламыз. Енді Жаңа Пост приложениесіне кіріп, осы тұрған адресті копировать етіп аламыз және де осы жерге сразу вставить етеміз. Сіздер бұл жердегі адресті қолмен толтырмайсыздар, яғни жаңағы Жаңа Постта қалай тұр, тура солай копировать етіп, осы жерге қоятын боламыз және галочканы міндетті түрде осы жерге қоятын боламыз. Енді заказ беретін кезде сіздер адресті толықтай тексеріп аласыздар. Осы жерде тура осындай адрес шығып тұру керек. Осы адрес тура осындай болып тұрған кезде ғана сіздер заказ бере аласыздар. Енді сіздің берген затыңыз осы жерде қандай филиал таңдадыңыз, сол филиалға келетін болады. Тек қана дәл осылай адрес толтырып, бұрынғыдай Жаңа Постпен заказ бере бересіздер.